балалардың зардап шегуі бір бұл емес секілді. Ертіс өңірінде шағын футбол алаңында тоққа түсіп көз жұмған жасөспірімдердің ісі бойынша сот отырысы басталды. Қайғылы оқиға бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілді. Айыпталушылар қатарында шағын спорт нысанын қабылдаған комиссия өкілдері, Павлодар қалалық сәулет және қала құрылысы бөлімінің өкілдері, энергия таратушы ұйым инженері бар. Футбол алаңы 6 жыл бұрын тапсырылған. Нысан кернеулігі жоғары бағаналарға жақын орналасқан. Техникалық сараптама нәтижесінде нысанның жобалық сметалық құжаттамасы мен қолданысқа беру актісі жоқ болып шықты. Қайғылы жағдайдан соң нысан демонтаждалды. Қайғылы оқиға былтыр Павлодар қаласының іргесіндегі жаңа ауыл елді мекенінде болды. Жасөспірімнің біреуі спорт нысанының темір қоршауына мініп, қолы электр желілеріне тиген. Соның салдарынан жанында торды ұстап тұрған екінші ұл баланы да тоғырды. Енді Расул Сәденов пен Мұса Кәрімовтің жанұясы кінәлілер тиісті жазасын алса дейді. Полтора года мы походили. Бір жарым жыл бойы барған жеріміз қалмады. Ішкі істер органдары прокуратура өкілдерінің көмегіне жүгіндік. Біздің ісіміз ішкі істер министрінің жеке қабылдауына барғаннан кейін ғана орнынан қозғалды. Сот әділ өткенін тілейміз. Күдіктілердің бірі бізге ірі сомада қаржы да ұсынды. Бірақ балаларымыз қайтып оралмайды. Отбасымыздың үлкен қайғысы үшін кінәлілер тиісті жазаларын алулары керек.